Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, Қостанай арнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы және оның бүгінгі жүргізушісі Айдын Шайкенов. Ел президентінің Қазақстан халқына арнаған кезекті жолдауы отандастар үшін тарихи жайт. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың биылғы жолдауында еліміз бен қоғамның одан әрі дамуының пайымы баяндалып, қазақстандықтардың өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған маңызды стратегиялық міндеттер белгіленген. Соның бірі білім саласын дамыту. Құрметті көрермен, алдағы 30 минут барысында ағарту саласы төңірегінде сұхбаттасатын боламыз. Студиямыздың бүгінгі қонағы Нұралы Арыстан, Қостанай педагогикалық колледжінің мұғалімі, кәсіподақ ұйымының төрағасы. Нұралы, Нұрлан, студиямызға қош келдіңіз. Енді жалпы алғашқы сауал, биыл ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың кезекті жолдауы жарияланды. Жолдауды оқыған боласыздар, талқылаған, танысқан боласыздар. Қандай әсер алдыңыз? Ең әуелі жолдау ол болашақтың бағдары. Ол болашақ Қазақстанның бір көрінісі ретінде айтуға болады. Иә, біз 1-ші қыркүйек күні білім күні өткізілген бұл жолдауды қуана-қуана қарсы алдық, және де өзіміздің әріптестер және студенттер арасында талқыладық, бірге көрдік деп айтуға болады. Осы жолдауды қарау барысында біздің студенттеріміз де әріптестеріміз де өте қуанышты болды, өйткені жолдау өз ішінде ең бір қазаққа қазіргі таңда қажетті ол білім саласының өркендеуіне өте үлкен басымдылық бергені біздер үшін ең қуантарлық жағдай болды. Түсінікті, өте дұрыс айттыңыз, жолдау болашақтың бағдары деп, ал болашақтың іргетасын бүгіннен бастап қалаймыз ғой. Түсінікті, стратегиялық құжатта қазақстандықтар үшін қандай маңызды мәселелер көтерілген сіздің ойыңызша? Ең әуелі қазіргі таңда біздің осы пандемияның әсерінен еліміздің аумағында жалпы әлемде азық түліктің қымбатшылығы байқалды. Бұл халықтың өмір сүру деңгейінің төмендеуіне алып келеді. Осы әсерді ескере отырып ел президенті халықтың ең жаңағы кішкентай зарплатасының минималды зарплата деп айтады ғой, жалақысын жоғарылатты. Бұл ең бір қуантарлық түс деп ойлаймын, өйткені бұндай жалақы алатын әріптестеріміз бар, және ол әріптестеріміздің жалақысы көтерілу арқылы олардың жағдайлары жақсарса, әрбір отбасыда қазан асулы үйіндегі дәм тұзы түгел болатын болса, ол отбасы бақытты ғой. Сондықтан да бақытты қазақстандықтардың санын арттыруға бір қадам жасалды деп ойлаймын. Сонымен қатар қазіргі таңда еліміздің аумағында болып жатқан осы карантиндік режимнен кейінгі Қазақстанды көрсете алды деп ойлаймын президент өз жолдауында. Неге? Өйткені біздің мемлекетіміздің, болашақ халқымыздың әрбір жасының денсаулығын сақтау, оған дұрыс білім беру және де оның құқықтарын қорғау, ол қандай да бір жетістікке жететін болса оны мадақтау және де оған дұрыс білім беру, дұрыс жоғары білім беру және де Қазақстаннан тысқары шығып білім алуды ниет тұтатын болса оның талабын қолдау сынды басым бағыттар көрініс тапты осы жолдауда. Бір қуантарлығы жолдауды оқып отырған әрбір түлектің болашаққа сенімі мол. Көзқарасы анық. Өйткені елбасы, еліміздің президенті өзінің жолдауында қандай отбасыдан шығуыңызға байланысты емес, қандай білімді азамат екендігіңізге байланысты сіздің жетістікке жетуіңіз мүмкіндігі туралы айтты деп ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда біздің еліміздегі аз қамтылған отбасылардың балаларына арнайы гранттардың бөлінуі және оларды оқу барысындағы қолдаулар, тегін білім беру, тегін жатақханамен қамтамасыз ету, бұл балаға өте үлкен мүмкіндік. Иә, бұл бала егер де өзінің ойлайтын болса, отбасысын ойлайтын болса, оның ең бір үлкен мүмкіндігі ол білім алу екендігін түсінуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар мамандықты дұрыс таңдап, болашақта дұрыс маман болуына негізгі себепкер болып жатқан жолдаудың бірі деп ойлаймын. Президенттің жолдауында бұл нәрсе көп басымдылық ретінде айтылып өтті. Түсінікті. Жалпы жолдау стратегиялық құжат сан түрлі саланы қамтиды, жаңа өзіңіз бастап кеттіңіз. Пандемиядан кейінгі жағдайды тұрақтандыру, экономикалық, әлеуметтік бағыттар қамтылған. Енді сізге өзіңіз педагог болғандықтан өзіңізге ұнаған бағыт болатын болу керек, білім саласын дамыту. Осы тұрғыда не айтасыз? Әрине, қазіргі таңда Қазақстан дамушы мемлекет. Біздің мемлекетіміздің қайнар көзі ол біздің жастарымыз. Білім беру саласын дамыту бұл келешекті кемел ету, Қазақстанның болашақтағы өмірін айқындап көрсету. Білімге салынған инвестиция әрқашанда ақталады. Еліміздің президенті көрсеткендей,
қазіргі таңда біріншіден мектептердің жетіспеушілігі. Осы жылы қарасақ, әлеуметтік желілерде көптеп тарады. Бірінші ғыз сыныбы деген сияқты сыныптардың ашылуы. Бұл деген сөз, біздің Қазақстанымыз өсіп жатыр. Бізде жастар көп. Осы жастардың барлығын талабын оңдап, білімін дұрыстап беріп, болашаққа дұрыс бағдар беруіміз керек екендігін анықтайды. Осы ел президенті алдағы уақытта 2025 жылға дейін 800 мектептің салынатындығын жайлы айтылды. Яғни бұл жалпы көлемі 1-2 триллион ақшаны қамтамасыз етеді. Және осы бағыттарда жасалып жатқан жұмыстардың барлығы алдағы уақытта өзінің нәтижесін көрсетеді деген үлкен сенімдемін. Иә, бұл деген сөз мұғалімге деген сұраныстың артатындығын, мұғалім мамандығына сұраныстың артатындығын және де мұғалімдердің жалақысының өсетіндігі, иә, қалыпты түрде айтуға болады. Егер де адамдардың барлығының қарындары тоқ, үйіндегі бала-шағасын көңілі жайдары болатын болса, оның жұмыста жететін жетістігі көп болады. Дәл сол сияқты мұғалімдердің де жалақысын өсіру, бұл белгілі бір тұрғыда білім саласына бір талпыныс. Сонымен қатар болашақ педагог боламын деген тұлғаларға үлкен бір жауапкершіліктің құны жоғары тұратындығын дәлелдеу сияқты. Осыста сонымен қатар біздің еліміздегі олимпиадалардың жеңімпаздарын қолдау. Иә, оларға грант ұсынады екен. Бірінші болып ол қуантатын нәрсе, еліміздің территориясында тегін грантта оқу мүмкіндігіне ие болады екен. Сонымен қатар, егер шетелге шығып жатса, оған да қолдау көрсетіледі екен. Ал ақшалай сыйақы тағысын тағы нәрселер, бұл білімді жастарды жарнамалау деп айтуға болатын сияқты. Өйткені осы жастарды жарнамалау арқылы біз қасындағы достарына да ол мүмкіндіктің бар екендігіне және сен өзіңді дәлелдеген жағдайда сен ескерусіз қалмайтындығыңды көрсетіп жүріп жатқан сияқтымыз. Президенттің осы жолдауында білім беру саласына ғалымдардың көзқарасын, яғни біздің педагогтардың біліктілігін арттыру курстарының 5 жылдан 3 жылға ауысқандығын байқадық. Иә, бұл деген сөз жаңашыл педагогты даярлауға жасалып жатқан әрекет. Қазіргі таңда біз дегенде педагогтар өзіміз 3 жыл күтетін, 5 жыл күтіп біліктілік арттыру курсына баратын болсақ, немесе одан ертерек өтуді мақсат тұтатын болсаңыз, ол ақылы түрде жүргізіледі. Ал ел президенті бұл түсті де ескерусіз қалдырмапты. Егер де педагог міндетті түрде тегін білім алу қажет, және де өзінің жаңа қаржылық түрде курстардан өтуіне жол берілмеу керек деп нақты жазылғаны бізді қуантты деп айта аламын. Жалпы ел көлемінде атқаратын іс-шараларды жаңа елеп ескеріп өттік. Жалпы жаһандану дәуірінде білімнің алар орны қандай? Осыған тоқталып кетсеңіз. Жаһандану дәуірінде білімнің алатын орны ауадан кейінгі екінші орын деп айтуға болады. Неге? Өйткені адамдар қазіргі таңда бүкіл саланы бағындырды, бүкіл табиғи ресурстарды зерттеп болды, қажетті дүниелерді танып білдік деп ойлаймын. Ендігі нәрсе оны әрмен қарай жалғастыру. Бізде зерттеуге тиісті тұстар әлі де жеткілікті. Ал ол ғылымға біздің Қазақстанымыз қандай үлес қосады? Біздің мемлекетіміздің басшысының жас ғалымдарды, жас білімге ұмтылған жастарды қолдауының бас себебі осы. Әлемде бой жарыстырып, немесе өзінің әскерімен жарыстыратын заман өтті. Ендігі көш басын білімділер ғана бастайды. Олар өз білімімен, ақыл санасымен, бір-бірімен жарыса отырып, өздерінің өзгеден жоғары тұратындығын дәлелдеуге мүмкіндік алып отыр деп ойлаймын. Осы тұста біздің қазіргі жастарымыздың, біздің мектебіміздің түлектерін қарайтын болсақ, олардың әлем елдеріндегі ең бір мықты университеттерге грант негізінде оқуға түсуі, не болмаса олимпиадаларда жеңіп пас болуы, өздерінің ғылыми жаңалықтарын ашуы, тағысын тағы нәрселер, бұның барлығы біздің еліміздің болашақта өзге елдермен иық тірестіре отырып, олардан көш алдында өту жүруіне мүмкіндік жасалу деп ойлаймын. Осы тұста енді бұл жастардың арқасынан қағып қолдауымыз керек екендігін ел президенті өзінің жолдауында көрсетті. Алдағы уақытта бізде қандай да бір ғылымға ұмтылыс жасаған бала болатын болса, біз оны қолдауымыз керек, және де оның қажетті көмектерді бере отыруымыз керек екендігін нақты түрде айқындап айтып берді деуге болады. Әлемдік деңгейдегі оқу орындары демекші, болашақ бағдарламасында айтып кету ғой, иә, ол ел тәуелсіздігінің алғашқы жылдарында сол қабылданып, сол бағдарлама бойынша оқып келіп, бүгін таңда еліміздің дамуына үлес қосып жатқан түлектер, болашақ бағдарламасының түлектері көп. Бір сөзбен айтқанда, білікті бірді жығады, білімді мыңды жығады дейсіз ғой.
Түсінікті. Жалпы жолдауда айтылғандай, ғалымдардың тұрақты және лайықты жалақысын қамтамасыз етуге бағытталған ғалым туралы заңнамаға осы жылдың соңына дейін түзетулер енгізуді тапсырды. Бұл қаншалықты тиімді, қаншалықты маңызды? Біз білеміз, мектеп мұғалімдерінің жалақысы қазіргі таңда білім беру саласының қызметкерлерінің арасында ең жоғарысы. Бұл оқиғадан кейін өзге білім беру саласының мамандары мектепке қарай ауыса бастады. Сәйкесінше, ол кезінде техникалық білім беру саласы және де жоғары оқу орындарының мұғалімдерінің жетіспеушілігі немесе ғалымдардың белгілі бір тұрғыда өзі ғылыммен айналысуға деген ынтасын төмендегенін байқадық. Енді одан кейінгі өзгеріс бойынша техникалық білім беру ұйымдарының қызметкерлерінің жалақысы өсті. Ол белгілі бір тұрғыда жаңағы қызметкерлердің қайтадан орналасуына, өздерінің техникалық саладағы біліктілігін арттыруына және де студенттерге өзінің мамандығына сай кәсіби білім беруге ынтасын арттырды. Ендігі талпыныс жоғары оқу орындарына көшті. Осы жылдан бастап білім беру саласында жоғары оқу орындарының қызметкерлерінің ең төменгі жалақысы бұл 200 мың теңге болады деген хабарландыру естідік. Ал бұл хабарландырудың тікелей жолдауға негізделгендігін біз ел президентінің өз аузынан, яғни жолдауынан көрдік. Олардың белгілі тұрғыда әр жоғары оқу орны өзінің шама шарқысы жеткенінше жоғарылатады, ал бастысы нақты белгіленген тұсы бар, яғни ең төменгі жалақы 200 мың, ал ғалымдарда 300-400 мыңнан басталу керек екендігінде. Бұл енді біздің ғалымдарымызға көрсетіп беретін дүниесі, яғни біз сізге үлкен ұмтылыс жасап жатырмыз, сіздің жағдайыңызды жасап жатырмыз, сіз енді ғылымның жағдайын жасаңыз, алдыңызға келген әрбір студенттен нәтиже шығарыңыз деген тұспалды жанамалы дүние деп ойлаймын. Яғни бұл үлкен жауапкершілік береді. Қазіргі заманда қанша жалақы аласың, соған сай жұмыс жасауың керексің. Яғни сол жалақыға лайықты ғалымдарымыз өздерінің ғылымға үлесін қосады деп ойлаймын, және де жастардың дамуына өзіндік үлестерін қосып бізді кемел болашаққа бастайды деген ойдамын. Түсінікті. Ғалым демекші, енді жас ғалым бағдарламасы қабылданып, аясында осы жас ғалымдарға 1000 грант бөлу ұсынылған. Бұл туралы ойыңыз қандай? Әрине, қазіргі таңда жастардан ғалымдар шығып жатыр. Бұрында біздер ғалым десе жасы егде тартқан 70-ге 80-ге келген адамдарды ғалым деп айтса, біз сенетін едік. Ал қазір жасы 40-ға жетпейді, ғылым докторы немесе тағысын тағы ғылыми дәрежені алып жатқан жастарымыз жеткілікті. Осы тұста біздің жастарымыздың әлі де ғылымға қосатын үлесі көп. Яғни ол 40-та болса, ол жаңа 70 жасқа жетем дегенше біраз ғылымға үлес қосуға мүмкіндігі бар. Оған ендігі жасау керек қадам ол тәжірибе алмасу. Бұл тәжірибе алмасу шетелдерде өте жақсы жүргізіледі. Сондықтан да бұл 1000 грант ең бастапқысы деп ойлаймын. Алдағы уақытта бұл гранттың санын арттыру керек, өйткені біздің ғалымдарымыз медицина саласында болсын, білім беру саласында болсын, қандай салада болсын, олар шетелдік ғалымдармен пікір алмасып, олардағы болып жатқан оқиғаны немесе жаңағыдай үйренуге тиісті бағыттарды біліп келетін болса, ол біздің елімізге пайдалы. Медицина саласында бір операцияны жасауда олар шетелден барып үйреніп келетін болса, біздің қазақстандықтарымыздың денсаулығы жақсарады. Олардың мысалы өлім саны азаюы мүмкін. Бұның барлығы қазіргі таңда қажеттілік туындағандықтан жасалып жатқан әрекет деп ойлаймын. Бізге қазіргі таңда жеткіліксіз ғылымның дамығаны керек, сондықтан да біз бұл әрекетке барамыз. Жаңа сөзімде айтқандай, білімге салынған инвестиция әрқашанда ақталады. Бұл қазіргі таңда қажеттіліктің нәтижесі, сонымен қатар алдағы уақытта бұл өзінің әсерінен болашақта өзге адамдарға талпыныс береді. Мен, мысалы, ғалымдарға арналған бір грант ұтып алатын болсам, менің қасымдағы достарым да сол грантқа ұмтылатын сөзсіз. Олар шетел көру ғана емес, сол шетелдік ғалымдардың ақыл ойын алу, солардың тәжірибесіндегі дүниелерді Қазақстанға алып келу, ол арқылы елімізге қандай да бір үлес қосу, бұның барлығы әрбір қазақ жасының көкейінде жүрген ой деп ойлаймын. Кімде болса осы елде тұрғаннан кейін осы елдің дамуына бір тамшыдай үлес қосуға ниетті. Түсінікті. Жалпы жаңа өзіңіз айттыңыз, жаңағы тәжірибе алмасу шетелдік ғалымдармен. Шетелде алысқа бармай ақ қояйық, осы отан көлемінде, облыс көлемінде жоғары оқу орындармен өздеріңіз
Әрине. Сол жайында айтып кетсеңіз. Қазіргі таңда Қостанай педагогикалық колледжі өңіріміздегі Ахмет Байтұрсынұлы атындағы Қостанай өңірлік университетімен тығыз қарым-қатынас орнатады. Біздегі оқытылып жатқан мамандықтардың жоғары оқу орнында жалғасын тауып жататынын көреміз. Көбіне біздің студенттеріміз колледж аяқтағаннан кейін облысымыздың осы жоғары оқу орнында өзінің білімін әрмен қарай жалғастырып, білікті маман атанып жатады. Осы тұста ол кісілерден біз үйренетініміз көп. Иә, ол ғалымдар, ғылым деңгейі жоғары кісілердің біздерге өздерінің кеңестерін айтып, оқу құрал ұсынып, және де өздерінің сабақтарында қолданатын әдіс тәсілдерімен, мынау жаңадан еніп жатқан әліпбиге байланысты да, латын графикасына байланысты да кеңестер өткізіп, дөңгелек үстелдер басында ақыл ойын айтып, біздермен белгілі тұрғыда пікір алмасып отырады. Қазіргі таңда пандемиялық жағдайға байланысты карантин режимін сақтаған түрде онлайн форматтарда конференциялар өткізіп жатырмыз. Бұл да белгілі бір тұрғыда қазіргі қажеттілікке сай өмір сүру деп ойлаймын. Ал пікір алмасу барлығы бұл керек, бұл нәрсе дамуы керек. Алдағы уақытта тек қана біз Ахмет Байтұрсынұлы атындағы университетпен шектеліп қалмаймыз деген ойдамын. Біздің республикалық көлемінде оңтүстік өңірлерден, батыс Қазақстаннан келіп оқитын студенттеріміз бар. Олардың барлығы осы Қостанайдан алған білімдерін өзге аймақтарға алып барып, дәлелдеп отырған кезде біздің оқу орнымыздың және де біздің өңіріміздің жарнамасы жақсы болады деген ойдамын. Өзіңіз айтпақшы, қазіргі қажеттілікке сай білім алу бағытының бір көрінісі жаңағы дуалды оқыту, тәжірибе мен теорияны ұштастыру. Осы бағытта жұмыстарыңыз қалай жүзеге асып отыр? Бізде 2020 жылдан бастап біздің студенттеріміз дуалды білім беру жүйесіне көшті. Егер де қажеттілік туындаған жағдайда біздің студенттеріміз кез келген ауылды аймақтарға барып, өздерінің білімдерін сол жерде жалғастыра алады. Қазіргі таңда колледж қабырғасында Платон жүйесі қосылды, сонымен қатар қашықтықтан оқытуға арналған Zoom платформасы, Classroom платформасында мұғалімдер даярлық курсынан өткізілді. Қазіргі таңда барлықтары осы карантин режимінде қашықтықтан оқытқан кезде осы платформаларды пайдалана отырып жұмыс жасады. Осы түсті ескеретін болсақ, дуалды білім беру бізге қиын емес. Ал студенттерімізге келетін болсақ, біздегі практикалық жұмыстардың басым бөлігі мектеп қабырғасында өтеді. Ал олар 4-ші курс оқығанға дейін, немесе 3-ші курс оқығанға дейін кемінде 4-5 рет мектепте болады. Өндірістік тәжірибе ретінде. Осы тәжірибе барысында мектеп қабырғасын үйренеді, ол жерде жұмыс істеуге қабілетті болады. Ал мектеп басшылығы тарапынан осындай маман қажет дейтін болса, мысалы бізде қазіргі таңда ағылшын тілінің мұғалімдері бастауыш сыныпқа, бастауыш сыныптың мұғалімдері және тәрбиеші мамандығы, хореографтар, сосын дизайн мамандығы, музыкалық білім беру мамандықтары жұмыс жасайды. Осы сала бойынша қандай да бір маман қажет болған кезде, біз ауылды аймақтарға қажеттілік туындағандығын растайтын құжат негізінде біз жұмысқа жібере аламыз. Және де оған дуалды білім беруге біздің Қостанай педагогикалық колледждің түбегейлі дайын. Мектептер тарапынан әсіресе ауыл аймақтарда, ауыл жерлерде, елді мекендерде мұғалімдер тапшы. Осы ретте сіздердің студенттеріңіз қаншалықты көптеп барып жатыр дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша? Осы бағдарлама қалай іске асып жатыр? Жалпы біздің оқу орнымызды тәмамдаған студенттердің жас көлемі 18-19 жасты қамтиды. Белгілі бір тұрғыда өкінішке орай балалар мектептен жұмыс тауып барады, алайда дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жаңағыдай көмек ала алмайды. Неге? Өйткені ақпараттанбаған. Біз өзім осы бағдарлама бойынша келген адам ретінде мен оларға өзім кеңестерін беріп отырам. Алайда студенттердің көбісі, яғни өз ауыл аймақтарда жұмыс жасағанымен қашықтықтан білім алып, жоғарғы диплом алуға тырысып жатады. Қазіргі таңда осы жылы тамамдаған түлектердің өзінің 50%-дан астамы ауыл аймақтарда жұмыс жасап жатыр. Олар өздерінің тәжірибесімен бөліседі біздермен, хабарласып, сұрақтарымен хабарласады. Сол кезінде біз айтамыз, иә, дипломмен ауылға сынды бағдарламалар бар. Бұл бағдарламаның тиімді тұстарын айтып жарнамалап жатырмыз. Алайда қазіргі таңда біздің студенттеріміздің арасынан мен осы бағдарлама бойынша көмек алдым, немесе үй алдым деген сөздерді естіген жоқпын. Мен ойлаймын, алдағы уақытта бұл бағдарлама ауылды аймақтарда мектептер тарапынан жарнама жасалуы керек.
және сол жарнама негізінде жас мамандарды сол ауылда тұрақты жұмысқа алып қалуға мүмкіндік алатын сияқты. Осы сай ескеруіміз керек, ол бағдарламаны жарнамалау тек қана жұмысқа келгенде ғана емес, сонау оқу қабырғасында жүрген кезде 4-ші курстарда да жасталса, біздің студенттердің ауылдай мақтарға жұмысқа баруға ынтасы артарыма еді деп ойлаймын. Түсінікті. Өзіңіз енді оңтүстік өңірдің тумасысыз, осы біз Қостанай облысына серпін бағдарламасы бойынша келдіңіз. Қазіргі таңда колледжге барасында осы бағдарламасы серпін бойынша оқуға түскен студенттер бар ма? Серпін бағдарламасы бойынша Қостанай педагогикалық колледжіне оқуға түскен студенттер жоқ, бағдарлама негізінде. Алайда осы соңғы 3 жыл өз тәжірибемнен келіп қарайтын болсам, жыл сайын кемінде 2-3 студенттен оңтүстік өңірден, Шымкент, жаңағыдай Түркістан қаласынан, Қызылорда облысынан, Ақтөбе облыстарынан біздерге оқуға түсіп жатқан студенттер жеткілікті. Оның себебі қандай деген кезде, отбасылық жағдайға байланысты, яғни отбасы Қостанай өңіріне қоныс аударғандықтан, бұл да серпіннің нәтижесі деп ойлаймын, өйткені серпін бағдарламасы негізінде отбасы қоныс аударады, ал екінші бір жағдай ретінде келтіреді, яғни біздегі мамандықтардың музыкалық білім беру және хореография мамандықтарының сабақ беретін мұғалімдердің біліктілігінің жоғары болғандықтан осы Қостанай өңірін таңдап келген студенттер бар. Бұның барлығы менің әріптестерімнің өзінің білім деңгейі жоғары екендігін және ол білімді республика көлемінде дәлелдеп жүргендігін бір көрініс ретінде қарауға болады. Жылына кем дегенде 2-3 студент келіп түсіп дейсіз. Осы ретте серпін бағдарламасына жарнама жетіспей жатыр ма, қалай ойлайсыз? Жарнама жетіспей жатыр деп айтуға да болады. Екінші тарапынан біз білеміз, техникалық мамандықтар ғана қамтылған. Орта білім беруде, техникалық және кәсіптік білім беруде техникалық бағыттағы пәндер қарастырылған. Ал Қостанай педагогикалық колледжі бұл педагогикалық білім беру орнына болғандықтан көбіне біздерге гранттар жаңа бөлінбей жатады. Мұғалімдерге арналған. Алайда біз ойлаймыз, мүмкін үкімет тарапынан бұл көзқарас алдағы уақытта өзгеріс тауып, бізге де серпін бағдарламасын ұсынып жататын шығар деген ойдамын. Түсінікті. Президент енді педагогтерді әлеуметтік қолдау мәселесіне тоқталды. Осы ретте ұстаздардың біліктілігін 5 жыл емес, өзің айттың, 3 жыл сайын арттыру қажеттілігі туындап отыр. Бұл қаншалықты тиімді болмақ? 5 жылдан 3 жылға қысқартылып отыр. Әр 5 жыл сайын енді тәжірибе алмасып, біліктілігін жетілдірмейді. Әр 3 жыл сайын енді кәсіп шеберлігін шыңдайтын болады. Осы ретте соны көрсеңіз. Жаңа сөзімде айтқандай, бізден ғалымдар шығып жатыр. Жас ғалымдар мектеп қабырғасында жүріп жаңалық ашатын жастарымыз көп. Енді осындай жастарға лайықты ұстаздар керек. Білім беру саласы күнделікті өзгеріп жатқан құбылмалы ауа райы сияқты. Күнделікті бір жаңалықтар шығып жатады, күнделікті жаңа оқу әдістері, техникаға байланысты жаңа бағдарламалар, платформалар ойлап табылады. Осы тұста оның барлығын мұғалім игеру керек. Иә, біздерге әр жыл сайын жаңа дүниелер келіп отырады. Білім бір орында тұрып жатқан жоқ. Ол қозғалыста әрі қашанда алға қарай жүріп жатыр деп қарайық әр уақытта. Осы тұста біз оны игеруіміз керек. Иә, жастар жағы тез игеріп кететін шығар. Алайда мұғалімдердің барлығы өмір бойы жас болып қалмайды. Егде тартқан мұғалімдеріміз, орта жастағы мұғалімдерімізге бұл форматтарды игеріп алу, толық түсіну қиындық туындатып жатады. Осы тұста біліктілік арттыру курстарының 3 жылға ауысуы бұл мұғалімнің ақпараттануына, жаңашыл болуына, балаға өз білім деңгейін не лайықты, баланың қажеттілігіне лайықты білім беруге заман талабына сәйкес жауап беруге талаптарды қамтуға дейсіз ғой. Түсінікті. Жалпы енді жолдауда айттық қой, түрлі сала қамтылған деп, соның бірі цифрландыру мәселесі. Осы ретте сіз өзіңіз қызмет ететін педагогика колледжде цифрландыру бағдарламасы қалай жүзеге асып жатыр? Қазіргі таңда Қостанай педагогикалық колледжі цифрландыру бағдарламасының негізінде кабинеттер ашу ісімен айналысып жатыр. LED экрандар әрбір кабинетке орналастырылып жатыр. Бұл кабинеттер арқылы біз балаға заман талабына сай жаңағыдай білім беруге мүмкіндік алып жатырмыз. Компьютерлік қамтамасыз ету толыққанды жүзеге асырылды. Сонымен қатар біздің оқу орнымызда лингафонды кабинет, компьютерлік кабинеттердің саны артты. Қазір уақытта бізде бір лингафонды кабинет, 3 компьютерлік кабинет қамтамасыз етілді. Сонымен қатар Қостанай өңірінде біріншілерден болып робототехникамен айналысатын кабинет аштық. Бұның барлығы жастардың техникалық білімін
жалақыларын арттыру мәселесін қозғай отыр. Сонда яқы, қазіргі таңда жаңа балаларға білім беруге арналған платформаларға сертификаттар сатып алдық. Бұл сертификаттар арқылы біз балаларымызға қашықтықтан білім беруге үлкен мүмкіндікке ие болып отырмыз. Пандемия кезінде онлайн оқытудың өзі сол цифрландыру бағдарламасының жемісінің бірі дейсіз ғой. Әрине. Түсінікті. Жалпы биылғы жаңа оқу жылы Қостанай педагогикалық колледжінде қалай басталды? Несімен ерекшеленді? Бірінші ерекшелік бұл біз студенттерімізбен қайта қауыштық. Қуанышты жағдай. Қуанышты жағдай. Әріптестеріміздің түсіністігі және де барлығының жұмысқа деген ынтасының арқасында біз қазіргі таңда 100% вакцина қабылдаған ұйым ретінде өз қызметімізді толыққанды бастауға мүмкіндік алдық. Қазіргі таңда студенттеріміз толық түрде сабақтарға қатысады. Жексенбі күні біз балаларымызбен демалыста болған кезде аудиториялар, бүкіл оқу орны тазалық жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар сенбі күнгі сабақтарды біз онлайн режимге ауыстырдық, өйткені жаңа тазалық жұмыстары өз нәтижесін беріп үлгеру керек. Сондай-ақ күнделікті сабаққа келген кезде студенттерді бақылауда ұстау, олардың жаңағыдай денсаулықтарын тексеріп отыру сынды мұғалімдерге қосымша жұмыс жүктеме берілді, алайда мұғалімдеріміз бұл жүктемеден бас тартып отқан жоқ. Яғни бізге де өзіміздің студенттерімізді бетпе-бет көріп, олардың білім деңгейін анықтап, біздің беріп жатқан біліміміздің ақталып жатқандығын көру, ол да бір бақыт. Сол бір бақытқа осы оқу жылында жете алдық, қайтадан қауыштық деп айтуға болады. Түсінікті. Жаңа өзіңіз айттыңыз, мұғалімдер 100% вакцина алды деп. Ал студенттер жағы қалай болады? Студенттер өз еркімен жаңағы екпе қабылдап жатқандар бар ма? Студенттерде өз еркімен екпе қабылдап жатқандар бар. Біздің жаңа айтып кеттім, біздің студенттердің басым бөлігі кәмелет жасына толмаған студенттер болып табылады. Сондықтан да біз студенттерді бақылауды қатты ұстаймыз, өйткені олардың денсаулық жағдайы, егер де жаңағыдай денсаулығында қандай да бір өзгеріс болып жатса, біз тез етіп шара қабылдауға, оны тез етіп карантин режиміне жіберуге тырысып жатырық. Алайда қазіргі уақытта ондай қатты өзгерістер, ауырып жатқан студенттер байқалып жатқан жоқ. Қуантарлық жағдай, студенттеріміздің денсаулығы жақсы. Болашақта сол жақсы күйінде біз карантин режимінен шығамыз деген ойдамын. Түсінікті. Жалпы оқу жылының, жаңа оқу жылының басталғанына міне айға жуықтап қалды. Қыркүйекте аяқталып кетті. Осы аралықта оқу жылының басынан бастап қандай іс-шаралар өткізілді, ауқымды деген мысал үшін? Ауқымды деген іс-шаралардың қатарына мен 5 қыркүйек, яғни Қазақстан халықтар тілдер күніне байланысты өткізілген іс-шараларды атап өтеламын. Біз әріптестеріміздің арасында және студенттердің арасында абай өлеңдерін оқу және диктант жаздырдық сауаттылығын арттыру мақсатында. Сонымен қатар қазіргі таңда осы ел президентінің жолдауын біз Қостанай педагогикалық колледжі жанынан құралған Алаш болашағы пікірсайыс клубының талқылауы өтті. Я бұл онлайн форматта өткізілгенімен үлкен ауқымды қамтыды, колледж студенттерінің басым бөлігі байқалды. Сонымен қатар колледж қабырғасында жаңадан келген студенттерімізге колледж таныстыру шаралары өткізіліп жатыр. Сонымен қатар жаңағыдай айтып кеткенімдей, елімізге осы өңірімізге жаңадан келген студенттерге облысты таныстыру жұмыстары жүргізілді. Түсінікті. Нұралы Нұрланұлы, студиямызға келгеніңізге көптен көп рахмет. Білімді шәкірттеріңіз көп болсын. Жолдауды бірлесе жұмыла жүзеге асайық деген тілек білдіргім келеді. Студиямызға көп еңбегіңізді табыс тілейміз. Ардақты ағайын, бізге берген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.